қайырлы күн, жалпы біреуге болмасын, біреуге пайдасы тиіп қалар деген ниетте айтып жатырмын бұл жағдайда. Жалпы мен өзім жаңағы үшінші қызым бірге толып қалды деген кезде активно жұмыс іздестіре бастадым. Анан іздеймін, мындан іздеймін, интернеттен қараймын, достарыма жазамын, таныстарыма жазамын, жұмыс бар ма деген яғни мақсатта, иә. И вроде бы жұмыс табылады, но мен шыға алмаймын ғой, белгілі бір себептерге байланысты, семейный обстоятельстволарға байланысты, иә. Әйтеуір бір бәле болып қалады. Мен ертең жұмысқа шығамын деп отырған кезде әйтеуір үйде бірдеңе болып қалады. То бала ауырады, то өзім ауырамын деген сияқты да. И әр ойланып, бер ойланып түсінемін ғой, что-то не то мына жерде, неге бұл бұлай болып жатыр деген сияқты да. И конкретно түсінген жерім, мен бір подкаст тыңдап отырдым, сол подкаст маған қатты әсер етіп кетті да, и ойлана бастадым. Неге мен бұлай болып жатыр деген сияқты да. И түсіндім, что менің ниетім дұрыс болмаған, түсіндім да. Менің ниетім жалпы ол үйден қашу болатын. 3 баладан қашып, үйдің міндеттерінен қашу деген сияқты. Аптасына хотя бір екі рет мен демалып келейінші, сол жұмысқа шығып деген бір сондай менде ой, сондай ниет болғандықтан, сол ниетіме қарай ол нәрсе болмай қалды да. Сол мен не керек? Мен, өзім состояниемді қабылдаймын ғой. Қазіргі менің состоянием ол, қазіргі менің миссиям жалпы ана болу, иә, осы 3 балаға ана болу, миссиямды лучше орындайын деген сияқты, бәрін Аллаға тапсырайын, жұмыс болса болады, болмаса ну ладно деген бір сондай бір нені қабылдаймын да, мен өзімнің состояниемді қабылдадым да, и барлығын Аллах тағала тапсырған болатын. И знаете, соны қабылдадым, и бір аптадан кейін бір чудо болды ғой. Ну, конкретно чудо болды, потому что мен ол нәрсені біраздан бері армандап жүргем. Маған бір заказ түседі, заказ болған, жай заказ емес, сурет салатын, мен жалпы художникпін өзім. 1000 сурет салу керек болады бір кітапқа, қазақи кітапқа, и ол жерде мен өзімнің авторлық суреттерімді салам. Получается, 1000 мен өзімнің авторлық суреттерімді салам, и ол кітапқа мен как авторлық суретші деген атпен жазылам. И оның ақшасы да жақсы, жаман емес. И жаңағыдай жұмысының дәрежесі де жаман емес та. И үйден шықпаймын, үйде отырып, бала шағамның жанында отырып, сондай бір күшті бір ұсыныс келді да. Мен вообще шок болдым. Ол нәрсе негізі бұрыннан армандап жүретін мен. Сол мен не керек? Мен заказды қабылдадым, жай мен бастап жатырмыз, жаңа договор, бәрі все официально, кәдімгідей, Аллаға шүкір. И мен бір нәрсе айтайын дедім да, барлық адамға жалпы. Просто қазіргі қандай состояниеде жүрсеңіз де, сол состояниені просто қабылдау керек екен да, и Аллаға тапсыру керек екен. Басыңызда бір проблема болып жатыр ма, мейлі, может, қуанышты нәрсе болып жатқан шығар, иә. Барлығын просто қабылдау керек та, и Аллаға тәуекел етіп тапсыру керек екен да, сонда сізге Аллах тағала 1000 еселеп береді екен.